Биылғы жыл өңірдің мәдени өмірінде де елеулі жаңалықтармен есте қалды. 2018 жылы облыстық тарихи өлкетану музейінің жаңа ғимараты пайдалануға берілді. Анаға тағзым, рухани, адамгершілік тәрбие беру орталығы бой көтерді. Аудандарда мәдениет үйлері ашылды. Ақтөбелік мәдениет майталмандары жыл 12 ай бойы аймақта өткен ауқымды шараларды ұйымдастырды. Өнер қайраткерлерімен кездескен облыс әкімі Бердібек Сапарбаев шығармашылық ұжымдарын келе жатқан жаңа жылдарымен құттықтап, алғысын білді. Үздіктер марапатталып, төс белгіге ие болды. Бердібек Сапарбаев, қазақ елін күллі әлемге әйгілі еткен жерлесіміз Димаш Құдайбергеновті көпке үлгі етті. Сондай-ақ аймақ басшысы алдағы жылы Тахауи Ахтанов атындағы облыстық драма театрының күрделі жөндеуден өтетінін, адам танымастай кейіпке енетінін айтты. Ал Ақтөбе қызғалдақтар мекеніне айналмақ. Әрбір ұлттың, мемлекеттің абыройының, беделінің дамуы бірден бір оның әдебиетіне, мәдениетіне, өнеріне, спортына байланысты. Сол арқылы білет жаңа айттым ғой, Димаш арқылы қаншандарды мен танып атқан. Сондықтан осының барлығын келесі жылы бірігіп жасасақ, онда жаман болмайды.